Асыл дінімізде тазалыққа ерекше мән берілген. Құлшылық кітаптарында оның маңыздылығы жан-жақты түсіндіріледі. Кез келген ғибада тазалықтан басталатынын ескерсек, пенденің күнделікті тұтынатын тағамы, киетін киімі, жатын орны және өзге де күнделікті қажеттіліктері таза болуы шарт. Әсіресе, парыз амалдарын тазалықсыз атқару мүмкін емес. Бұл бағдарламамыз тазалық әдептер жайында болмақ. Исламдағы тазалық әдептері. Бірінші адам, мұсылман, момын, өзі таза болады. Тілі де, жүрегі де, тәні де, рухы да, барлық жері, киімі де таза болады. Одан кейінгі бар біреуге, басқа бір мұсылманға, сол тазалықты қалау керек, жақсы көру керек. Өзің қай нәрсені, не нәрсені жақсы көрсең, соны да басқа мұсылмандарға, бауырларыңа жақсы көруің керексің, қалауың керексің, соларға айтуың керексің, жеткізуің керексің, насихаттауың керексің. Яғни, тазалықты, әсіресе тіл тазалығын айтуымыз керек. Алла Тағаланың құзырына шығудың өзі де үлкен бір тазалық керек. Оның жаңағы айтатын болсақ, киім тазалығы, намаз оқу маңайын тазалығы, жүрек ең керегі және жүректің де тазалығын маңзейді. Тек қана дене емес, жалпы жүректің тазалығында меңзеп кететін жерлер бар. Бірнеше аяттарда Алла Тағала не дейді? Таза болғандарды мақтайды. Оның жаңағы дәрежесін көтереді көп бірнеше аяттарда. Соның ішінде Алла Субхана Тағала Бақара сүресінің 222-ші аятында шексіз Алла тәубе етушілерді жақсы көреді. Әрі таза болушыларды да жақсы көреді дейді. Адамның тән тазалығына қоса рух пен жүрек тазалығы толық болса, нұр үстіне нұр. Асыл дініміз тазалыққа ерекше мән бере отырып, оның орындалуындағы жеңілдіктерді де қоса қарастырған. Тазалық әдептерінің ең әуелгісі киімге байланысты. Тазалық білесіздер, ол жан тазалығы және де тән тазалығы бөлініп жатады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам хадисінде айтады: «Ат-тухур шатру миналь иман» деп келеді, тазалық бұл иманның жартысы деп келеді. Кімде кім осы тазалыққа қатты мән беріп назар аударса, ол пенде Алланың алдында да жақсы құлдардың бірі болып есептеледі. Өйткені Пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам әрдайым айнаға қараған кезде мына дұғаны айтып жүрген екен: «Аллахумма ахсанта халқи фа ахсин хулуқи» деп келеді. «Уа Раббым, мен сыртқы бейнемді қалай әсемдегендей болсаң, менің ішкі жан дүниемді де солай әсемдей көр» деген екен. Яғни біз күнделікті сыртқы бейнемізге қалай жақсы мән беретін болсақ, киімімізге ме, басқа да бет әлбетімізге, түрімізге қандай мән берсек, біз де сондай рухани тазалығымызға да сондай мән беруіміз керек екен міне. Киім тазалығы. Адам көркі шүберек дейді халқымызда. Алайда осы шүберектің күнделікті құлшылық етуімізге жарамды болуын жіті қадағалауымыз керек. Ғибадат етуге қай киім лайықты деген сауалға келсек, әрине, әурет жерді жауып тұратын және ең маңыздысы таза киім болуы шарт. Мұсылманның көркі де керемет болу керек. Ол сол киімнің тазалығымен, жүріс-тұрысымен өзі де айналасындағы қоғамды қоршап отырған адамдар барлығы көрген уақытта қызығатын болу керек. Яғни мұсылмандарға сондай қызығып қарайтын болу керек. Солары өзі жаңа киіммен де ол не қылады? Исламға, дінге шақырады. Яғни дауат жасайды деген сөз. Ал енді алба-жұлба болып киініп алатын болсаң, Пакистанның басқа бір киімдерді киіп алатын болсаң, онда елдер шоқшып қарайды. Ол ислам деп қарамайды оған. Өйткені қазіргі 21-ші ғасырдағы сондай дамыған уақытта сондай сыпайы әдемі таза киіммен әтірлерің әдемі себіліп тұру керек, иісі керемет шығып тұру керек. Мұсылман сондай болу керек. Мұсылман адам ең әуелі киімнің нәжістен ада болуын қадағалайды. Әбу Дәуіттің хадистер жинағында мынадай дерек бар: Алла елшісіне, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, киімінде сары дағы бар бір адам келді. Хақ пайғамбар ешбір жанның айбын бетіне баспайтын. Ол шығып кеткен соң сахабаларына бұрылып: «Сендер әлгі адамға үстінде дағы бар екенін ескертпедіңдер ме?» дейді. Және де анау сыртқы тазалығымызға, ауланың тазалығына осындайға да қатты мән беруіміз керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде сахабаларына былай айтқан екен: «Алланың қарғысына ұшыра қалмаңдар» деп айтқан екен. Сол кезде сахабалар білгісі келіп: «Е Алланың елшісі, ол кімдер? Алланың қарғысына ұшырап қалатындар» деген екен. Сонда ол ел жүретін, халық жүретін жолға және де көлеңкелейтін
талдың бұрышына және де мынау елдер жуынатын көлдің жанына, яғни дәретсіндіруден екен міне. Сондықтан біздер осы нәрседен абай болуымыз керек. Халықтың Алланың қаһарынан шыққамау үшін осындай нәрседен әрбір адам таза ұстап, соған мән беріп жүруіміз керек екен. Тән тазалығы. Хадис мәтіндерінде тазалық мәселесі кеңінен талқыланады. Тазалық иманның жартысы деп, оны иманмен ұштастырған. Келесі бір деректе пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Тазалықтың негізгі талаптары ретінде мұртты басу, мисуакпен тіс тазалау, мұрынды сумен шаю, тырнақ алу, саусақтардың арасын жуу, қолтықтағы және шат арасындағы түктерді қыру, үлкен және кіші дәреттен кейін сумен тазалануды айтқан. Тазалықты сақтамаудың өзінде, сақтау адамның қабірде азап болатыны жайында да хадистер келеді. Бірде бұл хадис Ибн Аббастан жеткізеді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям екі мазардың яки қабірдің ортасында келе жатқанда айтқан сөзі бар, еске келіп отыр. Яғни бұлар қатты азапталуда, бірақ үлкен күнәмен емес деген екен. Бұлар азапталуда не дейді? Бұлар өзінің тілін сақтамағаннан, ғайбат және өсек айтқаннан, екінші өзінің зәріне ие болмаған дейді. Яғни дәретке сындырған өзінде сол зәрінің мәселесінде қатты айтып отыр. Тамақтың алдында және одан кейін қол жуу тамаққа береке әкеледі. Мисуақ қолданыңдар, өйткені мисуақ ауыз тазалығы. Егер мүминдерге ауыр келмейтін болғанда, әр намаздың алдында мисуақ қолдануды әмір еткен болар едім. Бес уақыт намазға мысалға дәрет аламыз, тәннің тазалығы. Ғұсыл құйынамыз жұмасына бір рет, ол тәннің тазалығы. Осылай ғой, киімді де аптасына бір рет жуасың, кір болса ауыстырасың, сондай. Киімнің кірін енді жуып кетіресің, тәннің тазалығында не қыласың, жуып кетіресің. Ал бірақ көңілдің тазалығын қалай кетіресің? Мысалы, күнәні қалай тазарасың күнәді? Ол да кір ғой, күнә дегенде бір сасық кір ғой, одан да тазару ғой. Соның барлығын айланып келгенде тазартатын нәрсе және ластайтын да нәрсе тіл екен ғой. Бірінші біздің тіліміз таза болу керек. Тіліміз таза болса, тіліміз таза болатын болса, тәнімізде, жүрегімізде, бүкіл рухымызда таза болады. Ал тіліміз лас болатын болса, онда біздің тәніміз де лас болады, рухымыз да лас болады. Бой тазалығы. Муслимнің сахих жинағында мүмин кісі дәрет алу ниетімен бетін жуған кезде көзімен істеген күнәләрі, қолын жуған кезде қолдарымен істеген күнәләрі, аяқтарын жуған кезде аяқтарымен істеген күнәләрі судың соңғы тамшысымен төгіледі. Осылайша ол бүкіл кіші күнәлерден тазарат деп айтылған. Дәрет намаздың кілті, намаз жәннәттің кілті деген екен. Егер дәретіміз толық болып, мән беріп, зер салып, жақсылап, толықтап алсақ, намазымызда толық болады, намазымыз толық болса, яғни Алла Тағала өзінің жәннәтін нәсіп болады деген иншалла. Сондықтан әр уақыт дәретпен жүрейік. Дәрет бар адам намаз оқылады, дәрет бар адам Құран оқылады, дәрет бар адамдар көп мүмкіндігі бар, періштелер қорғайды дейді. Жалпы шама келетін болса, дәретпен жүргеніміз абзал. Үнемі бой дәретпен жүруді де тазалықтың белгісіне жатқызады. Өйткені жақсылап алынған дәрет иманның жартысы. Бой тазалығына ғұсыл құйынуды да жатқыза аламыз. Тазалықтың ішінде бізге ең керегі мынау ғұсыл екен. Ғұсылға аса қатты мән беруіміз керек. Егер Алла сақтасын, ғұсылсыз қайбір пенде жерді басатын болса, Алланың лағнетіне ұшырап қалатын жерлер де бар. Сондықтан мына біздер әр уақыт ғұсылға аса қатты мән берейік. Ғұсыл өзі үш фарздан тұрады екен. Өте оңай, соның бірі мынау ниет ету болса, екіншісі ауыз шаю, мұрын шаю және де бүткіл денені жуып шығу дейді. Иненің ұшындай құрғақ жерме қалмау дейді. Жалпы қоғамда біз өзімізден тазалықты біз өзімізден бастауымыз керек. Оның кез келген жерде үй отбасын болсын, қандай бір жағдайлар болса, таза болатын болса, сол жерде береке бар. Жүрек тазалығы. Қазіргі қоғамда менің жүрегім таза. Өйткені мен адамдарға жамандық істемеймін. Әрқашан адамзат игілігі жолында күресіп жүремін дейтін жандар жетерлік. Алайда пенденің жүрегінде иман болмаса, барлық жақсылық атаулы, барлық ізгіліктер мен игі қасиеттер өткінші сипатта қала бермек. Яғни амал мен иман ұштасқан кезде ғана
пенде ізгіліктің шыңына шығады. Жүрек таза болатын болса, бүкіл тәннің таза болғаны. Жүрек ластанатын болса, бүкіл тәнің ластанады. Жүректі тазарту керек. Жүрекке жаман қайғы нәрсені әкелмеу керек. Жүрекке қатты жаңағы көңіл қалаулы нәрселердің істей бермеу керек. Мына жүректің тазалығы яғни зікірмен болады ғой. Құран оқумен болады. Алланы еске алумен болады. Ахиретті еске алумен тазарады. Ахиреттің жаңа азаптары, жаңағы қабірдің азабы бар, тозақ азаптарын ойлау арқылы, айту арқылы не қыламыз? Біздің жүрегіміз тазарады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, әр нәрсені кір шалған секілді, мынау адамның денесіндегі жүрегі де кір салады дейді. Оны не арқылы кешіледі дейді? Осы Аллаға тәубе ету арқылы, тілек тілеу арқылы кешіріледі деген міне. Жүрек таза болмаса, онда басқа ғибадаттан, басқа тазалықтан, тәннің тазалығынан, жанның тазалығынан, мына киімнің тазалығы, жайнамаздың тазалығынан пайда жоқ. Бірінші жүрек таза болу. Жүрегімізбен біз Аллаға иман келтіреміз, жүрек иман жүректе болады ғой. Сондықтан жүрек деген нәрсе бүкіл жаңа дүние жақсылығы, дүниенің махаббаттылығынан, адамға деген махаббат, басқаға деген махаббаттар көп қой енді. Содан таза болу керек жүрек. Жүрек тек қана неге Аллаға деген махаббат, пайғамбарымызға деген махаббат болу керек жүректе. Міне сондықтан жүректің тазалығы ең бірінші орында тұрады. Ал жүректі тазалайтын нәрсе осы тіл. Тілді жаңа зікірді айта беретін болсақ, ля иляха илалла дей беретін болсақ, субханалла, альхамдулилля дей берсек, иншалла біздің неміз тазарады, жүрегіміз тазарады. Жүрек тазалығы ең маңызды мәселе. Себебі жүректің менмендік, тәкаппарлық, пасықтық, қызғаныш, кінәмшілдік сол секілді тағы басқа да аурулардан ада болуы ол адамның толық адам дәрежесіне көтерілуіне жол ашады. Ислам ғұламаларының ақылдың орны жүрек деуінде терең сыр жатса керек. Себебі жүрек адамның іс-әрекеттерінің басқарушысы. Ең бірінші денеміздің тазалы болуы, жаңағы айналамыздың намаз оқитын жеріміз таза болуы, жаңағы кез келген жерде. Екінші жүрек тазалығы дейді, адамның жалпы бір-біріне көреалмаушылық мәселесінен, ол жамандықтан, жаңағыдай дұшпандықтан, ызадан, бір-бірінің жаңағы ашудан, сондай бір нелерден өз біз бойымызды аулақ ұстауымыз керек. Бұл да бір тазалықтан, көреалмаушылықтан деген сияқты. Сол мәселелерде жаңағыдай өзінің сол жерден тазартуға тырысуымыз керек екен. Тазалықты әрқашан насихаттап жүруіміз керек бір-бірімізге. Мұсылман мұсылманның айнасы дейді ғой. Біз өзіміздің кірімізді, өзіміздің жаңағы тіліміздің кірленгенін байқамай қалады екенбізді. Сонда мұсылман бір-біріне насихат жасау керек. Бауырым, мына жеріңді дұрыс айтпадың. Мынау күнә нәрсе. Тәніңе осы күнә жүрегіңе барып дақ болып жабса да, ол үлкейе береді деп насихат етіп жүруіміз керек. Яғни бауырым, сен мына киімің дұрыс келмеді. Мына жерің мынау сүйреді бар екен. Болмаса мынайы жыртық екен. Мынаны дұрыстап киіп алғаның дұрыс болады, өтіктеп кигенің дұрыс болады деп мұсылман мұсылманның айнасы ғой. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Адам денесінде бір кесек ет бар. Егер ол сау болса, бүкіл дене сау болады. Егер ол бұзылса, бүкіл дене бұзылады. Әлбетте ол жүрек деген. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын айтқандай. Сол жұдырықта жүрек түрлі дерттерден аман болса, адамның бүкіл іс-әрекеті дұрыс жолға бағытталмақ. Сонымен тазалыққа байланысты мұсылмандық әдептерді мына төмендегі жолдармен түйіндесек болады. Алла Тағала тәнін таза ұстайтын адамдарды жақсы көреді. Тән тазалығымен қоса рухани тазалыққа мән бергеніміз жөн. Құлшылық үшін алдымен пенденің киімі таза болу керек. Тазалық иманның жартысына тең. Үнемі бой дәретпен жүру тазалықтың бір белгісіне жатады. Жүрек ластанса, денедегі барлық ағза ластанады.